Нөмірі 167-те үш түзеу мекемесінде тұсау кесілген кітапқа ұлы ақынның қара сөздері жинақталып жазылған. Бұл кітап бүгінгі таңда еліміздегі көлемі мен салмағы жағынан ең үлкені болып есептеліп тұр. 24 беттен тұратын алып кітаптың салмағы 27 келіні құрайды. Ұлы ақын жазушы Абай Құнанбаевтың 175 жылдығына байланысты өзіміздің мекеменің ішкі жоспары бар. Сол жоспарын жасау барысында ұжымның идеясымен, ұжымның пікірімен жасалып отыр. Жалпы кітапты жасауға 167-де 3 мекемесі, түзету мекемесінің бірлесіп, бір апта уақыт көлемінде жасап шығарылды кітап. Жалпы кітаптың ерекшелігіне келетін болсақ, кітап Қазақстандағы салмағы мен көлемі жағынан ең үлкен кітап болып табылады. 17-де басылып шыққан еліміздегі ең алып кітапқа қанша қаражат кеткенін автор айта қоймады. Дегенмен бұл кітаптың жарыққа шығуына жомарт жандар қол ұшын созғанын да жасырмайды. Кеш барысында кешкі мектептің ұстаздар қауымы ақынның өлеңдерін жатқа оқып, дара тұлғаның өмірінен естелік қойылымдар қойды. Осы шараға орай арнайы Абайдың қара сөздері атты кітабының тұсаукесері өткізілді. Бұл жаңа Қазақстан бойынша рекордтар енгізілуге жоспарланып отыр. Осындай іс-шара ұлы Абай Құнанбайұлының 175 жылына орай мекемеде жазасын өтеп отырған сотталғандар арасында да жүргізілуде және жыл аяғына дейін жүргізіледі. Алдағы уақытта алып кітап Алматыға жөнелтілмекші. Онда Қазақстан рекордтар кітабына тіркеу, сертификаттау жұмыстары жүргізіліп біткен соң, бұл кітапты Абайдың туған жеріне жеткізу жоспарлануда. Мерейтойға осылайша тарту жасауды жөн көрген нөмірі 1-ші кешкі мектеп пен нөмірі 167-те үш түзеу мекемесі мұнымен шектеліп қалмайтындықтарын жеткізді. Гүлнар Асқарқызы, Антон Семенов, Нарньюс.